Hey yo, бәріңе сәлем, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен, Ислам Зит. Менің арнама қош келдіңдер. Мен дейтін бүгінгі видеода Roblox ойнайтын боламын. Яғни мен, в общем, Skyblock Robloxта. Міне, достар, Skyblock Robloxта, міне, көрсетіп өтейін, міне. Көріп тұрсыңдар, осындай Skyblock Robloxта. Осындай ойнаймыз қазір біздер. Осындай ойнаймыз қазір, достар, өйткені менде уже, мен енді кірдім бұл ойынға. Міне, осындай осындай осылай салып бара береді екенсің. И мына жағына осылай free деп тұр, тегін деп тұр. И былайынан салып бара береді екенсің, free деп тұр, тегін дейді. Міне, осылай тегін салып барып тұр. Мынаны бас дейді, бассаң, осындай заттар түседі екен. Осыларды сатасың мына бірдеңе. В общем, менде әзірге ақша жоқ. Қазір бізге ақша ана жақтан, аппараттан түсу керек, походу. Міне, түсіп тұр екен, 576 доллар түсіпті. Бірдеңе ұшып кетті төбеге, көрген жоқпыз, әйтеуір, похуй. Күлмейміз, күлмейміз, тыныш отырамыз, достар. Осыны, осыны бассаң, короче, осыны баса бересің, көбірек түседі да, сол енді дамиды екенсің. Бірақ Майнкрафттағы Skyblock сияқты емес екен, достар. Мир ашып, ондай емес екен бұл. Өзің салады екенсің, короче, тайкун сияқты ғой, Skyblock тайкун ғой, в общем. Бірақ майнкрафтский style, Майнкрафт style city, Майнкрафт city. Ақша жетпейді бізде. Қазір осы ақша жинайық дейсіз. Хоп, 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 хоп деп түсіп кетсең, не болады? Е, 700 доллар қайдан аламын? Еш, 1900 доллар жиналды, достар. Мен ауырып тұрмын, кешіресіздер, достар. Жаңағы кешірім сұраймын, видео пауза болып қалды, достар, өйткені мен тамам дәрімді ішіп алдым. Енді қазір сотты қайтадан бастап жатырмын. 3000, 4000 доллар жиналып, достар. Мен дәрім ішіп аламын дегенше, мақта, мақта, мақта. Міне, смело бүйтіп, үстінен бүйтіп, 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 смело өтіп кете бересің. Былай, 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 бүйтіп қарамайсың ғой деп, ақшам таусылып қалады осы кезде. Мал, инвалид келеді. Негізі мен бұл мынандай мындай платный, мындай ақшалар сатып алсам болады 99 робуксқа. Просто менде қазір робукс жоқ, менен Ютубтан ақша түсіп жатқан жоқ немесе маған спонсорлар жоқ қазір бұл ойында дегендей. Маған ертең Ютубтан монетизация қосылсын, ақша түссін, мен сосын ондай платный заттар сатып алуды бастайтын боламын, Али сияқты. Сендер сол үшін мені қолдап, видеоны лайк басып қойсаңыздар болғаны. Осылай, достар, әдемілеп тұрып істей береміз. Осылай тез тағы ана платный басып жібердім, достар, кешірім сұраймын. Так, достар, видеода енді сәл қатты дауысым шығып кеткен болса, кешірім сұраймын. Енді бір әдепсіз қылып та істеп қойсам, мен кешірім сұраймын. Алдымда бір инвалид отыр, соның кесірі бәрі. Інім отыр жанымда, күле береді, күле береді, надоел болды уже. Күліп алсыншы, достар. Видеоны паузаға қоя тұрамын ғой. Осылай ақша жинаймыз. Сендер тіркеліп отырыңдаршы арнаға, достар. Вообще видео салам, салам, поддержка вообще жоқ қой, достар. Давайте, қазақ қазақты қолдамағанда, кім қолдайды? Қолдаңдар, нахуй, альянс тапқыңдар сонда. Е, күле берме, достар. Жаңа көрген сол інім ғой, тупой, блин, күле береді, күле береді. Қазір ақша жинап, тез оны да сатып жіберемін бар ғой, әйтпесе. Е, бля, запись болып жатыр ма? Е, білмей қалып жатырмын ғой. Болып жатыр запись, запись болып жатыр. Чаттан біреу жазып бізге join daily бірдеңе бірдеңе дейді, түсінбейміз. Ағылшынша үйрену керек, ағылшын тілін үйреніңдер, керек болады. Е, тағы платный басылып кетті ғой мынау. О. Открытый. Менде 5000 доллар бар, чё там, жігіттер? 14 000 доллар болды, чё там ба? Енді так, үстінен смело секіріп өтіп саласың ғой, секіріп өтіп саласың, секіріп өтіп саласың ғой, короче, әдемілеп тұрып. Ой, ва, достар, құлап түстік. Мына не, ауада бірдеңе ұшып тұр, прям Майнкрафт сияқты әдемі бар ғой. Қазір Роблокс дейтін әлем бойынша бірінші орында тұр ғой ойындар бойынша ше. App Store, Play Market, любойына кіріп көріңдер, бір номер бірінші ойын десеңдер, Роблокс шығып жатыр ғой. Әдемі, әдемі. Осылай, осылай әдемі қоя береміз, достар. Мән бермейміз артта звукқа, мән бермеңдер, мән бермейміз. Ей, қойшы ау, қой десем, бітір қылады ғой, ё-моё. Зарядта өліп жатыр. Ш. Міне, достар, бүгінге осы жетеді деп ойлаймын. Міне, достар, үйім осыншама істеп тастадым. Міне, өте керемет болып шықты. Міне, осымен бүгінгі видеоны аяқтаймыз, достар. Қош, келесі кездескенше сау болыңыздар.